Ассалаумағалейкум құрметті бауырлар, мына күннің ыстығы керемет болып жатыр Шымкентте. Осындай күннің ыстығында далада жұмыс жасап жатқан бауырларымызға Алла күш қуат берсін. Мынау жұмыста кондиционердің астында жұмыс жасап жатқан бауырларымыз, енді олар жеңіл жұмыс жасап жатыр деп айта алмаймыз. Олар да ел үшін қызмет жасап жатыр. Баршаңызға Алла күш қуат берсін. Енді менің айтпаған бұл емес, мына көшеде жүре алмай қалдық қой. Жүре алмағанымыз бір күннің ыстығынан емес. Мынау қарагөз қарындастарымыздың мынау мини шорт ма, мынау түсінбедім, іш киім ба, сондай бір нәрсемен көшеге шығып кеткен. Бәрі күннің ыстығына шыдай алмай шешінеміз деп, құрметті қыздар. Одан да ыстық тозаққа кіріп кетуден Құдай сақтасын. Содан қорқыңыздар. Бұл ыстық ештеңке емес. Сол қыздарымыздың, қарындастарымыздың үйіндегі ағасы ма, інісі ма, әкесі ме бар ма айналайын? Құрметті көке, бауырым, мынау үйдегі қызыңызға айтыңызшы, мына көшеге олай шықпасын, қоғамнан ұят болады. Қазақта керемет сөз бар ғой, ұят болады, ұят.